Лев Толстой атындағы облыстық кітапханада қостанайлық ақын Сәрсенбай Ниязбаевтың маусым айындағы «Қар беткейлер» атты өлеңдер жинағының тұсауы кесілді. Аталмыш туынды туған жер, адамдар тағдыры, өмір мен өлім, ана мен бала, соғыс тауқыметі тағы да басқа тақырыптарды қамтиды. Лирикасы қайталанбас ұлттық сипатта, ұлттық зердемен кестеленген. Аталмыш шара барысында қаламгер студенттермен кездесіп, өмірі және шығармашылық жол туралы әңгімеледі. Оның өлендерінің негізгі тақырыбы махаббат, туған жерге деген сүйіспеншілік, атана парызы екен. Маусым айындағы қар беткейлер жинағын ақын анасына арнапты. Осы туындыдағы жыр жолдары арқылы анама деген құрметпен махаббатты жеткізгім келді, дейді автор. Книга охватывает широкий круг вопросов. Бұл жинақтың мен үшін маңызы зор. Аты айтып тұрғандай, лирикаға толы еңбек, ана туралы, ана мен бала махаббаты жайында. Бұл кітаптан жас буында, аға буында өзіне қажетті дүниені табары сөзсіз. Жүректен шыққан жыр жолдарының оқырман көңілінен шығарына сенімдімін. Аталмыш кітап Сәрсенбай Ниязбаевтың екінші төл туындысы. 2015 жылдан бастап ақындық өнерін көпшілік назарына ұсынып келе жатқан ақынның маусым айында қар беткейлер жинағы мың дана болып жарық көрді. Жастарда аға буын өкілдері де ерекше қызығушылық танытуда, дейді ұйымдастырушылар. Бұл біздің Қостанай облысындағы жалпы қаламгерлер қауымының әдебиетке етене жақындай түскендігін дәлелдеп беретін сияқты, менің ойымша. Сондықтан да, ал бұл кісінің шығармашылығына келер болсақ, өлеңдерін оқып шыққан кезде өзіңіз де түсінесіз, өмірдегі негізгі ең басты деген құндылықтарға көбірек мән берген және туысты қарым қатынас, адамдардың арасындағы бір біріне деген жылы ілтипат, сыйластық тағысындағы тақырыптарды, әлеуметтік дүниелерді өте көп деп жазған және сол тақырыптарға назарды жиірек бұрған екен. Кездесу барысында ақын оқырмандарына жаңа кітапта жарық көрген жаңа өлеңдерін оқып алдағы жоспарларымен бөлісті. Әсел Құдайбергенова, Қыдырәлі Ахметбеков, Қостанай телеарнасы.